Жуғарада өңірімізде тез дайындалатын картоп езбесі, ботқалар мен таңғы тағамдар өндірісі іске қосылады. Осындай жоба өңірлік үйлестіру кеңесі мүшелерінің қолдауына ие болды. Тағы бір жоба республикалық индустрияландыру картасына енгізілді. Жалпы жиында 6 өтініш қаралды. Толығырақ тілшіміз Мағжан Ахмадина баяндасын. Кеңес мүшелері қарастырған алғашқы жобаның жалпы құны 1 миллиард 124 миллион теңгені құрап отыр. Бұл іс облыс үшін жаңа өндіріс болмақ. Әңгіме жылдам дайындалатын тағамдар жөнінде болып отыр. Бұрындары ондай дәмдер шетелден әкелінсе, енді өзімізде жасалмақ. Бүгіндері біз жер учаскесін алдық. Қондырғыларды жеткізетін компаниялармен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Жобаны Қазақстанның Халық банкі қаржыландыратын болады. Қазір шығарылатын брендтердің қаптамасы мен концепциясы ойластырылып жасалуда. Жоба іске қосылса, қосымша 58 жұмыс орны ашылмақ. Кәсіпорын бұл жобаны Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірлесіп атқармақ. Радуга серіктестігінің бұл жобаны жақсы деңгейде іске асыратындығына сенім мол. Бұған дейін де бірнеше бағдарламаны жүзеге асырған. Олар бұрындары бар өнімді Ресейден жеткізсе, қазір соның бәрін өзімізде өндіруді бастады. Сондықтан оны қолдау қажет деп ойлаймын. Жоба кеңес мүшелерінің қолдауына ие болды. Кейінгі қарастырылған екі өтініш бір-біріне өте ұқсас. Сергеевка сүт өнімдері және Тайынша сүті жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері өндірістерін жаңартуды көздеп отыр. Бұл екі бизнес идея да бірауыздан мақұлданды. Бұдан соң Малахит Кастал кәсіпорны ұсынып отырған бөтелкелі су өндірісі бойынша жоба қызу талқыланды. Жобаның жалпы құны 63 миллион теңгені құрайды. Ақжар ауданы Талшық ауылында жүзеге асырылатын іс тек жергілікті елді мекен тұрғындарын ғана емес, тескейліктерді де сапалы сумен қамтамасыз етуді көздейді. Қазір серіктестікте жер учаскесін алу жөнінде біршама кедергілер туындаған. Аймақ басшысы оны қарастыратындығын жеткізді. Соған қарамастан жоба мақұлданып отыр. Кеңес мүшелері АТСК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өтінішін қарады. Олар өндіріс көлемін арттыруды жоспарлауда. Жоба құны 2 миллиард теңге. Жиында қарастырылған соңғы бизнес идея ең ірі болып саналады. Ол Сырымбет тау-кен байыту кешені ұсынып отырған қалай өндірісі. Жобаның сомасы 10 миллиард теңгені құрайды. Бұл біз үшін ірі жобалардың бірі. Аталған өндірісті біз 2018 жылы іске қосу керекпіз. Ол жүзеге асырылса, қосымша 600 жұмыс орны ашылмақ. Бұл дегеніңіз ауыл тұрғындары үшін жағымды жаңалық болмақ. Жалпы жыл басынан бері өңірлік үйлестіру кеңесінің мүшелері 7,9 миллиард теңгенің 23 жобасын қарастырса, соның 20-сы мақұлданған. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.